Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Бекс Кезек. Бүгін біздер Clash Royale ойыны обзор жалғастыратын боламыз, жалғастыратын боламыз. Так, бүгін бізде керемет жаңалық, керемет жаңалық: эпический сундук ашатын боламыз. Эпический сундук, эпический сундук. Енді бұл бұдан легендарка шықпаса да, эпик тартады да, мақтан тұтты. Бірден ал дейді маған. Так, біздер алда сен осыны толтырсаң дейді, толтырсаң, бірге бір шығады, 10-ға дейін саған 7 редкий карта береді дейді. Білмедім оны. Ал біз бісміллә деп эпический сундукты ашатын боламыз. Айтып кетейін, айтып кетейін, эпический сундукта кристалл және де ондай редкий карталар болмайды, только эпик. Сосын золото да болмайды, менің золотом аз-ақ қалды. Ну, мынау 100-ге жетсе, мына жақтағы 100-ді орындап тастауымыз мүмкін. Мынау маған керек емес, бірақ 40 000 ғой, 40 000. Бірақ маған керек мынау, өте аз ғана карта. Сосын эпик, легендарка жоқ та. Ал мынадан ұтып жатқан жағдайда бір мына картаны где-то бір 500-ге дейін апарсаң, оның өзі, мысалы, мына карт, мына сундуктан озып кетеді да. Мына сундуктан озып, мынада 414 ақ карта, 400-ге жеткізсең де болады ғой. Ал біз бастайық. Бір, екі, че-то қорықтым, қорықтым. Бір, екі, үш, кеттік, бісміллә! О, заморозка, дракошка, өте сегіз дракон. Мә, ойлап қараңдар, сегіз дракон. Жестко, жестко, жестко. Драконды сөйтіп етесің дейді ғой маған да. Алдағы сөйтіп ететін шығар. Ал бісміллә, кеттік. Ал бір бойды ойнап жіберейік. Ұту керек бұл бойды, өйткені бұл бойды ұтсаң, маған бір мықты сундук беріп қалуы мүмкін да. Сол себептен де ұту керек деп жатырмын просто. Әйтпесе қай жақтан, ондайдың не де жоқ. Сондықтан мына жақтан жіберші, мына жақтан, мына жақтан. Біз дейтін мына жақтан жіберейік. Қорғаныс, қорғаныс, қарашы, қорғаныс. Бізге қорғаныс қажет, самое главное, самое главное деп мен, самое главное ғой енді. Не деген, өзімізге керек нәрсе ғой. Так, шар жіберейік, шар. Мә, жоқ қылды, жоқ, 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 жоқ. Так, не істейміз? Принцін таста мына, соның атын шығарып кететін да енді оны. Так, мына жаққа қоятыным, мына жаққа қоятыным менің армейский, гигантский скелет. Себеп, что қазіргі жағдайда олар бір сөз алып кетуі мүмкін. Сол себептен мен осыған тапсыр. Опа, міне, осы еді ғой менің айтқаным, осы еді ғой менің айтқаным. Кеттік. Ал ой, нормально, қараңыздар, біраз барып кетті шармен. Не, о, жарыл, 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 жарыл. Сол жаққа жарылған дұрыс бізге, сол жаққа барып жарылған дұрыс, дұрысырақ та бізге сол жаққа жарылған. Міне, міне еркек, міне еркек. Так, біз ол жаққа принц жібереміз, принцтің қажет екенін білеміз. О, екі дракошка, екі дракошка, ойлап қараңыздар, екі дракошка. Маленький ғой енді, маленький дракондар. Ал біз ұттық. Көрейік, бізге қандай сундук келді. Давай көреміз. Дун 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 дун. Оп, ойбой. Сонша күткен сундугымыз, серебряная сундук беріп тұр енді. Не істейміз, амал жоқ қой, амал жоқ, амал жоқ. Біздің КВ-ға келіңіздер, әрине, 16 адам. Мына керемет. Көбісі қазақпын. Мынаның өзі қазақ, мынаның өзі қазақ. Кеше сөйлескенбіз. Мына да қазақ. Көбісі, көбісі қазақ бұда. Барлығы почти. Империя Z, Империя Z. Осы КВ-ға келсеңіздер, прям жестко болады енді, жестко, жестко, болады, жестко. Енді сіздермен бірге болған Бексіз. Арнаға тіркеліңіздер және де лайк басыңыз. Керемет видео шықты деген ойдамын. Каналға тіркеліп кетіңіздер. Тағы да алдағы уақыттарда видеолар шығып болады, сондықтан каналға тіркеліп отырыңыздар. Бай бай.